алғаш рет қолыма ұстадым, әліппені сыйлаған ұстазым. Білім атты әлемге аштың жол, рахмет саған әліппе, қош сау бол. Әліппе, әліппе, арналады бүгін жыр саған. Әліппе, әліппе, армысыздар ұстаздар, әз жандар, білім іздеп илемен құдық қазғандар, құшақ жая қарсы аламыз сіздерді, би-биленіп әнде бүгін шырқалар. Қош келіпсіз ақжаулықты аналар, жүздерімен меріменен нұр тамар, алдарына жапасына құлпырған біз алаңсыз бағын шақты балалар. Қош келіпсіз өр тұрғылы әкелер, қыран құстай болашағын мәпелер, бүгін міне әліппемен қоштасады, азамат көп кешегі сәби еркелер. Армысыздар ма қонақтар, әліппемен қоштасу тойы құтты болсын дей отырып, қошеметпен бірінші сынып оқушыларын қарсы алайық. Осторожно. Құрметті ата-аналар, ұстаздар, оқушылар, осыдан 4 ай бұрын мектеп табалдырығын аттаған ұлдарыңыз бен қыздарыңыз бүгін ең алғашқы оқулығы әліппені бітіргелі отыр. Қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Қош сүйікті әліппем атты ертеңгілікке қош келдіңіздер. Алғаш сауатымызды ашып, жазуды, оқытуды үйреткен әліппемен қоштасқалы отырмыз. Үлкен белестерге бастайтын әліппені бітіру осы үлкен белестердің бірі. Сол белестердің бірін біз өттік. Тойларымыз құтты болсын, балалардың дені сау, ұзақ болсын, әрқашан тек биіктерден, белестерден көріне берсін. Балалар бүгін міне бойларында өсті, ақылды, білімді болыңдар, білім туған қанаттарың талмасын, білім шыңына өрмелей беріңдер, тек қана биіктерден, белестерден көріңдер, әрқашан жолдарың ақ болсын, ашық болсын, еліміздің елін сүйетін, көк байрағын көкке көтеретін, ер азамат болып, ұлдар болып, қыздар болып өсе беріңіздер. Мен сендерге бір сұрақ қояйын кәне, соған жауап беріп көріңдерші. Іші толған әріпке білімдегі жарық не? Дұрыс айтасыңдар балалар. Ендеше қошеметпен біздің сүйікті әліппемізді ортаға шақырайық. Менің атым әліппе, мені анандай дәріпте, мені оқып ежеткен, ағар менен әпкенде. Сәлменсіңдер ме мен сүйікті достан, сендер мені оқып сабақтарыңды да жақсы оқыңдар. Ал енді маған өз өнерлерімен білімдеріңді көрсетесіңдер. Көрсетейік. Балалар, біз осы уақытқа дейін не үйрендік, не білдік, кәне ортаға салып көрейік. Мен сендерге қаз сұрақтар қоямын, ал сендер сол сұрақтарға мүдірмей жауап беруге тырысыңдар. Біздің отанымыз қалай аталады? Қазақстан, дұрыс айтасыздар. Еліміздің рәміздеріне нелер жатады? Қазақ әліпбиінде неше әріп бар? Дыбыстар нешеге бөлінеді? Қандай?
Дұрыс айтасыңдар балалар. Бір аптада неше күн бар? Қандай? Жарайсыңдар балалар. Біз математикадан цифрлармен де таныстық, кәне кім санама қайтып береді, ортаға шығайық. Бір дегенім бесік, шықтық содан өсіп. Екі дегенім далам тауым көлім. Үш деген үміт тартар жігіт. Бес дегенім бақыт ойытын уақыт. Алты деген мақыл, тыңдағаным мақыл. Жеті деген жауап, жүректегі ауып. Сегіз деген сөзін серт беретін кезі. Тоғыз деген тоқтау, елдің соғын жоқтау. Он деген отан, қорғау оны ботам. Жарайсыңдар балалар, кәне орнымызға отыра қойып, жарайсыңдар. Ендігі кезекте оқушыларымызды өлең шумақтарын тыңдап көрейік. Көз салып қараңызшы бойымызға, ортақ бұт бүгінгі өскен ойымызға. Қош келіпсіз ұстаздар, ата-аналар, әліппемен қоштасу тойымызға. Жұмбақ жаңалықтар санамақ өлең және ән үйрендік енді кез келген кітапты оқи аламыз. Ыбырай және Абай атамызбен таныстық. Абай қазақ халқының ұлы ақыны. Біз Абай атамыздың әсемпаз болма, әрнеге ғылым таппай мақтанба, сегіз аяқ деген өлеңдерін үйрендік. Абай Құнанбаев ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмірдің алдында, оған қайғы шешсеңіз, өсек өтірік мақтап жақ, ертек бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асылыс көнсеңіз. Әшімпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір. Кірпіш дүниеге кетің тапта бар қалан. Ыбырай Алтынсарин тұңғыш қазақ мұғалімі, ол алғаш әліппені жазды. Әдеп тәртіп білеміз, әдеппен сөйлеп күлеміз, әрқалысын роз алдында әдеп сақтап жүреміз. Кел балалар, оқығанда көңілге, ақылат пен тоқылар, оқысаңыз балалар, шаман шырақ жағылар, тілегеннің алдыңда іздемей-ақ табылар. Оқитын әрі жазатын білімнің қол соғатын, оқушы болдық сауатты білімнің тегін қазатын. Бар тапқа бас болған, әліппе ғылым анасы, әліппеден басталған даналықтың данасы. Әліппе мен әліппем, сені қолғап мен, есен әшкүнеттің, тәнітте тәлі жарт мен. Әліппе білем анасы, әліппе кітап данасы, әліппе нұрбет насмалар, адам армалауыз. Әліппе деген алтын жол, апары сені алысқа, жеңіл емес ауыр жол, тырыспақ намысқа. Әліппедің натурасы
басында, әрқашанда ә тұрады қасында. Байқадым ба бай тұрады ұшыншы, ал осының сыры неде түсінші? А деген о аналар ғой, ардақты. Ә деген о әкелер ғой, салмақты. Б деген о балалар ғой, әдемі. Бітінгенде үшеуі де кәделі. Енді бір жаза білеміз, сарықты қосу парекке. Риза болып саған жүреміз, сүйікті біздің әліппе. Дабыл Нұрайлымның орындауында Хорезм биін тамашалайық. Сағат сайын соғылады, тек мектептен табылады. Ол не? Жоқ, сағат сайын соғылады, тек мектептен табылады. Қоңырау, дұрыс айтасыңдар балалар. Жазу жазып жалықпаған, жаза арықтаған. Жоқ, жазу жазып жалықпаған, жаза арықтаған. Ол не нәрсе? Ол не? Дәптер ма? Бор, міне, Әлібек дұрыс айтып тұр, бор.
ендігі кезекте оқушыларымызды өлең шумақтарын тағы бір тыңдап көрейік. Жақсы кітап әліппе үйрететін әліппе қуыршақпен қоштастым, әліппемен достастым, адам бастап бәрді түгел маған танытты. Таныстырған 42 әліппен, қош бол менің қасиетті әліппем, сенің арқаң оқи жаза аламын, сауатты адам санатына кіргенім. Білімге жолды бастаған әліппе саған мынауыз, оқы деп ұлан тастаған әліппе саған мынауыз. Үйретіп бізге алғаш әліппені ұстазым ғалымға жол салып берді. Адамның ой арманы мақсаттары оқудың сәулесімен жарық көрді. Рахмет саған әліппе, көп нәрсені үйреттің, таныстырып әліппен тақылдатып сөйлеттің. Келгенде алғаш мектепке білмейтін едік әліппе, оқимыз қазір ертекте, үйреткен оны әліппе. Бишілер бар біздерде ұлдар тобы, мерекеге өнерімен келген бүгін, таң қалдырып қанекей би билеші, қол соғып деме берер көрермендер. Демекші, алдарыңызда ұлдардың орындауында қазақ биін тамашалаңыздар.
билейтін, биді жақсы көретін қыздарымыз бар біздің. Ертегілер биін билейтін дегенде мың бұралған биші қыздарымызды орындауда би, ертегілер әлемі.
балалар, мен сендерге ризамын. Көп нәрсені үйреніпсіңдер. Мен енді кетейін. Сабақтарыңды жақсы оқып, мұғалімдеріңді, ата-аналарыңды қуанышқа бөліп жүре беріңдер. Қош, сау болыңдар. Балалар, әліппені оқуға көмектескен ата-аналарымызға алғыс айтайық. Балалар, біз әліппемен қоштастық. Ендігі кезекте біз ана тілін ортаға шақырайық кәнекей. Сәлеметсіңдер балалар, туған елдің тілі мен ақылымен танылған түсіндірер бәріне ана тілім мен бол. Ана тілім арың бол, ұятың болып тұрып етті. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деп Ақын ағамыз айтқандай, мен ана тілі оқулығымын. Мен сендердің оқу жолының соңына дейін боламын. Жақсы білім алуларына тілектеспін. Балалар, мен сендерді келешекте сауатты азамат болатынына сенемін. Енді бұрынғыдан да көп оқитын боласыңдар. Мен сендерге көп қызықты ертегілер, әңгімелер арнаймын, тек мені таза ұстап, ынта қойып оқыңдар. Ана тілі бізбен бірге болыңыз, төрлетіңіз, балалардың өнерін көріңіз. Мен тойдың соңына дейін сендердің білімдеріңді, өнерлеріңді тамашалайын. Сендердің өнерлеріңді көріп, қуанып тұрмын. Тағы қандай өнерлерің бар? Нұрайым. Дабыл Нұрайым. Мұқағали Мақатаев үш бақытым, ең бірінші бақытым халқым менен, соған берер бойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын қымбатырақ алтыннан нақым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдеттім. Кей-кейден дүниеден түнілсем де қасиетті тіліммен түнілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойлар баяқ кердаға. Отал менен түтін өз өрбі көгере бер. Немерелер көбесін, шөберелер шартында ұста жақсылық күтпесін. От емес оқшырасан менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Менің мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Тұңғышбай қызы Айзере келе қойып отыр. Мұқағали Мақатаев одан менің түніншім, күніншім, ағымды өзен асқарта өніншім, мен оның қасиетті тіліншім, мен оның құдіретті үніншім, бар жәндікке сүйемін қыбырлаған, бәрде маған отан деп сыбырлаған, жаным менің кеудемді жарып шықты, боз тұра болуын жылдам, отан, бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйгу деп, отанды сүймеуде күйгі екен, отанды сүюде күйгі екен. Балалар, біз қандаймыз? Жақсы. Біз ең бастысы балалар, біз бақытты баламыз, кәне орнымыздан тұрайық. Arayın
баршаға тілек айтар қонақтар. Мектебіміздің оқу ісінің меңгерушісі Айгүл Қайролла қызынан сөз береміз. Фарида қыз. Бүгінгі оқушылар өте керемет, қош бол сүйікті әліппе мерекесіменен құттықтаймын сендерді. Кеше ғана мектеп табалдырығын жасқанып келіп, әліппеменен құшақтап, мектеп табалдырығын аттап отырған оқушылар мінекей әліппемен қоштасып жатыр. Уақыттың өткені белгісіз, бірақ әрбір әріпті, әрбір таңбаны танып отырған бұл мұғалімнің еңбегі. Сондықтан құрметті ата-аналар және оқушылар, сіздерге осы мектеп табалдырығын Мұхтар Әуезов атындағы мектебін бірінші сыныпты бастап жатсыңдар. Сондықтан осы Мұхтар Әуезов аталарының сияқты осы мектептің атын шығаратын, елдің атын шығаратын үлкен азамат пен азаматша болсын деп тілей отырып, сіздерді бүгінгі әліппемен қоштасу, бар ғылымның бастауы әліппемен аяқтағаны үшін Абылайхан Нұрайым марапатталады. Абзал ұлы Нұрали. Айдархан Ибрахим. Әбіш Әлдия. Тұра тұрыңызшы ағай, бір минут. Абдалин Азиза. Бағдәулет Әлбек. Әлібек. Дүйсенбай Айша. Жанел Берқали. Ергешбай Раяна. Ерген Әбірәлі. Жасыл Ғалихан. Жанбай Айлин. Айлин. Султан. Нажал Султан. Ана же берген суретке түс. Стоп. Алика, хорошо. Памирла, чурай. Айсана, Қуандық Айсана. Мусахан Калиман. Калиман. Хаким Баян. Мырзалы Шырай. Новайбаев Таня. Серік Тамара.
керек Усман. Тұңғышбайымыз Айзере. Солдайға Әлина. Қонысбай Каусар. Қонысбек. Қонысбек. Ал құрметті ата-аналар, мерекелеріңіз құтты болсын. Осы мектептің атын шығаратын үлкен азамат болып өсе берсін дейміз. Құрметті ата-аналар, ұстаздар, оқушылар, мынау тағы да мынау әліппемен қоштасу мерекесі құтты болсын. Баршаңызға денсаулық тілеймін. Мынау келе жатқан жаңа жылдарыңыз да құтты болсын. Әр шаңыраққа береке, бірлік, ырыс, ынтымақ тілеймін. Балаларымыз тек 4 пен 5-ке оқып, биіктерден, белестерден көріне берсін. Денсаулықтары мықты болсын. Тек қана жақсы жағын көруге тырысайық. Балалар, тағы да қайталаймын, елімізді сүйетін, еліміздің туын көкке көтеретін жақсы азамат болып өсіңдер. Болашақтарың жарқын болсын, қадамдарың құтты болсын, әрқашан ақ жол тілеймін. Мынау балаларымыздың, немерелеріміздің түлеп атқаны сіздердің арқаларыңыз. Апай, маған қараңыз. Сіздердің арқаларыңыз, сіздердің еңбектеріңіз, сол сіздердің еңбектеріңіз аса берсін. Ел азаматы бол, ел азаматшасы болыңдар. Жалғыз ата-ананың баласы болмай, елдің баласы болыңыздар. Осы ұстаздардың еңбегін әрі қарай ұмытпай, ертең азаматша болғанда бастарыңды иіп сәлем беріп, біздің бірінші әліппемен қоштасқан, ана тілімен оқыған біздің ұстазымыз деп ешқашанда ата-аналарыңды қалай ұмытпайсыңдар, сондай бірінші ұстаздарыңды ұмытпай жүріңдер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, замандарың бейбітшілік болсын, ата-аналарың аман болсын. Осы кісілер сіздердің қуаныштарына бөлене беріңдер. Күллі ата-аналарға рахмет. Осындай бала тәрбиелеп өсірген. Биіктен көрінсін балаларың. Жастар, солардың рақасын көріңіздер, бейбітшілік заман болсын. Бабушкаларға да рахмет. Немереден немереге жетейік, Алла ғұмыр берсе шөберені әкелейік. Рахмет. Әсем Амандыкина, бір ауыз сөз. Мектептің тәрбиесінің меңгерушісі. Әсем Амандыкина. Құрметті ата-аналар, оқушылар, сіздер мына әліппені аяқтап, енді ана тілге көштіңіздер, 42 әріпті үйрендіңіздер. Енді үлгілі еліміздің азаматшалары мен азаматтары болатындарына сенімдіміз. Ата-аналар, осы балаларыңыздың қызығын көріңіздер. Бар жақсылықты тілеймін. Ата-аналардан тағы сөйлейін деп жүрген болса рұқсат. Құрметті ата-аналар, ең бірінші ата-аналардан басталады ғой. Алла тағала бүгін мінекей бүлдіршіндеріміз ең алғашқы әліппе оқулығын тәмамдап, мінекей қаншама балапандарымыздың мінекей оқуға, жазуға, өлең айтып, әрі ырғап би билеуменен мәнерлеп айтуға, Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін жаңа айтып шықты мінекей. Оның өзі бір мәртебе. Соның бәріне төзіп, осы күнге жеткізгеніне Аяжан Бақабаевты сізге көп алғысымыз шексіз. Бұл оңай емес, өте керемет, тамаша көрініс болды, жақсы. Балапандардың білімдері бірінен соң бірі асып тұр, әрқашан осындай бола берсін. Алла тағала мінекей баршамызға мінекей жаңа жылымыз қайырлы құтты болсын, ескі жылымыз есіркеп, жаңа жылымыз жарылғасын. Мектеп ұжымдары, сіздерге де көп рахмет. Әрқашан осы мектепке
айтайын мінекей, тіпті күн дегенде осы залда, күн дегенде мектепте бір жиын болып жатады, қаншама ойындар болып жатады, ұстар болып жатады, соның барлығы осы мектептің осы ұжымдарының арқасында, әрқашанда балапандарымызды осындай жоғарғы неге көрсетіп, белестерге көрсете берейік. Тек жақсылық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Алла тағала осы бүлдіршіндерімізге тек қана жақсылық болып, еліміздің қазақ елінің азаматы болып, азаматшасы болып, бір-бір ер балаларымызға, ұлдарымызға галстукта бір-бір креслода отыратын болсын, қыз балаларымыз одан да жоғары болсын, әрқайсының өз мамандығының иегері болуға нәсіп етсін. Алла тағала осы баршаңызға, келіп отқан ата-аналарға да мінекей қызықтап, әжелері бар мінекей, баршаңызға дендеріңіз сау болсын, еңбегіміз жемісті, табысты болсын, әрқашанда осылай қызық қуанышта жүре беруге нәсіп етсін. Келе жатқан жаңа жылымыз, әліппемен қоштасуымыз қайырлы құтты болсын. Рахмет сізге. Құрметті қонақтар, осымен бірінші Қ сыныбының қош бол сүйікті әліппе атты ертегілерімізді аяқталды. Көңіл